Қарағанды мен Теміртау арасындағы күре жолда пайда болған бетон жарығын мамандар арнайы георадармен зерттейді. Кеше арна тілшілері жолдың қайта жөнделетінін хабарлаған болатын. Енді осы аралықтағы жарылған бетон қабаты алынып, жаңасы төселмек. Ол тас жол жоспар бойынша биыл аяқталып, қараша айында тапсырылуы тиіс болатын. Алайда жол бетіне төселген бетон жарылып, жұмыс белгіленген мерзімде тапсырылмауы мүмкін. 6 жолақты 16 шақырым жолдың құрылысы 2 жыл бойы жалғасып келеді. Мердігерлер барлық талапты сақтадық деп ақталып отыр. Жол құрылысының созылуы жүргізушілердің наразылығын тудырды. Өйткені бұл жолмен тәулігіне 23 мың көлік қатынайды. Себеп бар ғой, енді трещина пайдалы бар ғой. Визуально біз көріп тұрмыз. Осы жолда трещина пайдалы болды. Сол себептен біз шығып отырмыз жаңағы георадармен зерттеуге. Ақпарат нақты бір жұма деген болады.